Ал көршілес қырғыз елінде кәмілетке толмаған балаларға энергетикалық сусын сатуға тыйым салынды. Осыған қатысты заңға ел президенті Алмазбек Атамбаев қол қойды. Билік бұндай шешімді бекер қабылдап отырған жоқ. Күш қуат береді деп жарнамасы жер жарған сусындарды зерттеп зерделеген ғалымдар бұл зиянды өнім балалардың денсаулығына қауіп төндіреді деп дабыл қағып жатыр. Жарнамасы жер жаратын энергетикалық сусындар дүкен сөрелерінде толып тұр. Оған қырғыз жастармен қатар балалар да әуестеніп алған. Кәмелетке толмағандарға сатуға тыйым жоқ, сондықтан жасына қарамай бәріне сата береді. Құрамында алкоголь бар сусындар жасөспірімдердің денсаулығына зиян келтіреді деп дәрігерлер дабыл қаққаннан кейін тиісті шаралар қолға алынды. Шараптың кейбір түрлерінде осы сусындарға қарағанда құрамында алкоголь аз. Шарапты балаға сатпаймыз ғой. Ал неліктен энергетикалық сусындарды сатуға рұқсат етеміз? Бұл үлкен қауіп төндіретін мәселе. Сондықтан мөлшеріне қарамастан құрамында алкоголь немесе спирт бар бүкіл сусындарды кәмелетке толмағандарға сатуға тыйым салу керек. Мамандандырылған мекемелер өткен жылы шарап ішті деген күдікпен 56 жасөспірімге сараптама жүргізген. 44-теуінде осы күдік расталды. Арасында энергетик ішкендері де бар. Дәрігерлердің айтуынша, құрамында алкоголі аз болса да, біртіндеп құмары күшейіп, ақыры бұл әдет маскүнемдікке әкеледі. Мен химик емеспін. Дегенмен энергетикалық сусындар құрамында көп мөлшерде кофеин бар екені белгілі. Сондай-ақ белгілі бір мөлшерде таза спирт қосылған. Әрине, күн сайын ішсе кез келген өзге ішімдік сияқты оғанда құмар боласың. Бұл олқылықты ел үкіметі бір жола шешті. Енді бұдан былай 18-ге толмаған балаларға энергетикалық сусын сатылмайды. Қажет болса, сатушы төл құжатын талап ете алады. Онда да күш береді деп жарнамаланатын сусындар тек арнайы дүкендерде сатылатын болды. Мейірлан Алтынбек, Бақыт Шермашев, Хабар 24, Бішкектен.